Әгер әке дейді, Lexus LX сатып алсаң, қыздар саған жымың қағат. Көре алмайтын дұшпаның түңіліп, достар арасында абыройың артып, Родригон 3 сантиметрге ұзарады дейді. Расымен солай ма екен, бүгін тексереміз бұл теріс драйвына. Баршаға сәлем. Қазіргі тректерден зайу алым шық кетіп, аялардың бәрі болды натурал. Ескі тректерді ақтару атыр тау алдым, соның ішінде жүр. Сафу, вай! Мен қазақтың билі-мили ханымын, аттымды бақ-бақ, миллион фаным. Жылдың басында 600-дік туралы айтып бергем. LX-тің 4-ші буыны туралы бір емес бірнеше видео түсірдік. Жалпы машина ұнады, бірақ бағасы тым қымбат. Енді логика бойынша ескі буыны арзандау керек қой. Toyota мен Lexus-қа бұның дым қатысы жоқ. Құдды бір француз шарап сияқты. Бағасы қымбаттап келеді. Біздің елде Camry секілді LX-те инвестиция болып саналады. Шолудағы автомобиль 2017 жылы 35 миллион теңге тұрған. Колеса кезетті ашып қалып ем 44 лям жанып тұрғы. Айтпақшы 2017-де доллар курсы 150 емес, 326 болған. Миға сыймайтын құбылыс. 4 дөңгелегі бар, 3 бөлмелі пәтер айдап келе жатырмын. Қалай сонда қазақтар баяғыда артық ақшаны жылжымайтын мүлікке салушы еді, енді Toyota мен Lexus түрінде сақтайтын болған ба? Расын айту керек, LX бізде культ дәрежесінде. Бірақ уақыт өткен сайын 570 жасарып жатқан жоқ қой. Техникалық тұрғыдан модель қартайды. Қазір қарасам, алды қорқынышты болып шыққан алғашқы буыны 20 миллион. 2011 мен 2016 жылдар аралығында шыққан рестайлы 30 лям. 2016-да үлкен радиатор тормен жыртқыштың көзі пайда болған соң бағасы космосқа жетті. Мына буыны 45-тен 65 лямға дейін. О тоба. Интерьері ескі заманский сұр пластиктен, Toyota-ның батырмаларынан, дәу селектор интригінен құтылыпты. Мына джойстик 3 жыл бұрын норм көрінетін, қазір онша емес. 600-дікте 2 монитор жоғарғысы, мультимедиаға төменгісі, оффроудтық жүйелеріне жауапты, телефонда сымсыз қуаттау жүйесі бар, сымсыз Apple CarPlay бір сөзбен 600-дік мүлде басқа модель. 570-тің гидроаспасы алдыңғы ойыста шанағын 50 мм-ге, артын 60 мм-ге көтереді. Жаңа буыны одан арға кетті. LX 600-дің шанағы 103 мм-ге көтеріледі. Лайк. LX үлкен шақырды, конкеме мұзайдыңға шыққан сиыр сияқты ебедейсіз. 200-дікте тура сондай. Қала көшелері оған тар, қысылады. Енді кең далада ойқастап, ауыл аймаққа бару үшін арналған көлік өзін қалай сезіну керек? Коммент жазыңыздар. Блайтер, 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 кет. Достар, керемет жаңалық. Жақындағана Freedom Bank-тың қолданыста болған көліктерге автонесие бағдарламасын іске қосқанын білдім. Бұл әдеттегі автонесие емес, 100% цифрландырылған автокредит. Рәсімдеудің әрбір қадамы онлайн режимінде өтеді. Енді сізге ешқайда барудың, құжат жинаудың қажеті жоқ. Өтінім беру, көлікті бағалау, тіркеуден шығару және қайта табыстау нөмірін таңдау келісімшартқа қол қою барлығы онлайн өтеді. Табысыдан автокөлікті бағалау туралы анықтама керек емес. Банк онлайн бағалаудың бірегей үлгісін әзірледі. Техпаспорт пен мемлекеттік нөмір үшін халыққа қызмет көрсету орталығына барудың қажеті жоқ. Қаласаңыз, банк курьермен жеткізіп береді. Шарттарына келсек, несие мерзімі 7 жылға дейін, бастапқы жарна 20%, автокөліктің құны 1 миллионнан 25 миллионға дейін. Толық ақпарат банктің сайтында және видео сипаттамасында. Сондай-ақ, көлікті тіркеу кезінде банктің сайтында VIP нөмір таңдауға болады, ал оның құны несиенің жалпы сомасына қосылады. Қысқасы, Freedom Bank-тың шығарған өнімі керемет және мұндай цифрландыру қазақстандықтардың өмірін жеңілдете түсетіні сөзсіз. Жалдар келді бар шай ғой, нормальный ровный былай ғой. 2,8 тонна, өте ауыр. Тежеу үшін нашар Land Cruiser-тік сияқты. Оптималды жүріс режимі комфорт. Егер жылдам жүріс жақсы көрсең, колодка мен тежеуіш дисклерін ауыстыруды ұмытпағайсың. Құрметті LX иелері, болмайтын нәрсемен айналыспаңдаршы. Мен түсінем, нарықта мынандай қытайлық F-Sport радиатор торы, тайвандық етегі толып жатыр, оның бағасы арзан, бірақ көлік онсыз да әдемі көрінеді. Орнатудың қажеті жоқ.
Жақсы оптика екінші модернизациямен бірге келді. Алғашқы буынмен бірінші рестайлды галоген тұғын. Мына жүгірмек бұрғыштар да 2016-та пайда болған. LX-тің лак бояуы нашар түсі. Сондықтан 2-3 жылдық машина біраз егде көрінуі мүмкін. Бөтен зат тисе бірден сырылып қалады. Сондықтан иелері бронепленка жапсырып, басқа да қорғауыштар орнатады. Тағы бір минусы алдыңғы терезесі жылдам сырылады. Егер оригиналын алатын болсаң 500 мың теңге. Камерасының түрін қара. 2008 жылғы Nokia сияқты графикасы. Жапон инженерлерінің айтуынша, LX пен Land Cruiser-дің оффроудтық потенциалы өте жақын. Бір қызығы, 200-дік спокойно өтіп кететін жерде LX 570 бамперін қалдырып кетуі мүмкін, өйткені етегі тым ұзын. Бірақ ара-арасында гидропневматикасы көмекке келеді. Енді осы жайында толығырақ тарқатайын. LX-тің гидроаспасы басты артықшылығы және жауы. Артқы оң жақ қанатында сұйықтық қоймасы және насос орналасқан. Автомобильде әрқайсысы 100 мың тұратын 4 гидроаккумулятор бар. AHC жүйесі жіті назарды және күтімді қажет етеді. Лаймен бітелсе, система істен шығуы мүмкін. Басқа проблема жоқ. Ұмытып бар жатырмын. Карданды шприцтау керек, мұны көбісі ұмытып кетеді. 100-ге дейін динамикасы 7-7 секунд, яғни қарқыны баршылық. Бірақ таші LX-ке мінген соң біреумен жарысып, маңайдағыларға статусыңды дәлелдегін келмейді екен. Біле жүріңіздер, бұған мініп алып газды басатындар елер емес. Бір күнге алған брачкалары, немесе жалдамалы жүргізушілер, машинасы 60 лям тұратын адамға жоқ жерден проблема қажет емес. Олар өте байсалды болады. LX-ті жолда сыйлайды, өткізет, көзбен шығарып салады. Бұл халықтың терең түп санасында қалыптасқан қорқынышпен байланысты. Дәу қара жол талғамайтын көлікте кім отыруы мүмкін? Қолы ұзын дөкей, проблема жасап берілатын құқық қорғаушы, мәслихат депутаты, немесе шайғана бандит. Сондықтан бәлесінен аулақ деп жол береміз. Естуімше, иелерінің 90% асфальттан шетке шықпайды. Неге? Ну неге? Оффроудтық мүмкіндіктері сұмдық қой. Бұда автоматты бұғатталатын дифференциал, рамалық конструкция, демультипликатор. Ай-ай-ай, не үшін аласындар? Орталық консольда крал контрол мен МТС-тің ірі шайбасы, жанында жүріс кастомайзері, ал мынау H4 L4-тің позициясын таңдауға арналған интерректор. Алдында қысқа бұрылыс батырмасы, таудан түсу көмекшісі, DSC-OFF орталық дифті бұғаттау және тайғақ жолда екінші адымнан жүріс бастау үшін арналған функцияға жауапты түйме. Орындықтары түрлі бағытта реттеледі, жылтудан бөлек вентиляция системасы орнатылған. Қолыңыз деген барлық материалдар жұмсақ, сапалы. Жалпы LX-тің осы буынындағы соңғы итерациясы біраз жақсартылды. Телефоныңыз сымсыз қуаттау жүйесінің ұяшығына симаса, бұл ескіліктің белгісі. Күн сәулесінен қорғайтын күнғағары жалғыз емес, астында жасырыны бар. Күшті, мына жақта да тура солай. Әрине, 2022 жылы панорама керек, бірақ 5 жыл бұрын люк қада рахмет айтқан. LX-ке міндім ал, кереметте абыройымның артып кеткенін сезбедім. Рамалық конструкциясы бар, үздіксіз толық жетекті автомобильмен күнде қалай жүрге болады? Түсіндім, бұл асқынған байлықты жасыру үшін тамаша вариант. Геликпен немесе Porsche 911-мен күнде жұмысқа барылмайсың ғой? Сұрақ туындайды, ну ақшаң қайдан алады деген. Ал LX-ке біраз адам мініп алған, көптің арасында білінбей қаласың. Капоттың астында 5.7 литрлі Atmos 8-дік. 367 жылқы беретін 3 UR FE. Бастыға тұрмайтын сенімді мотор, бірақ арасында помпас кетіп тұрады. Екінші рестайлмен бірге 8 сатылы автомат келді. LX бензиннен ақша үнемдейтін адамдарға арналмаған. Қалада 25 сейді, газды баса берсең 30-ға тақалады. Қозғалт күшін құртып алмау үшін жақсы май құйып, уақытылы ауыстыру керек. IPC контрактылы моторы 2,5 миллион теңге тұрады. Екінші қатарда екі тізеңіз құлаққа дейін жетеді. Бұл рамалық конструкцияның кесірі. Мына екі мониторда ешкім қолданбағандықтан есі үш бөлікпен қапта қойыпты. Климат контрольдің бір блогы артқы жолаушыларға арналған. Шынтақ тіреуіште мынандай пульт бар.
менің әжемдік сияқты кен. Мынандай смарт кілті бар. Өткенде айттым ғой, 600-діктің қақпағы қазір тұтастай ашылады. Ал 570-дікі екіге бөлініп. Уф, электрожетекті. Мынау ыңғайлы нәрсе. Табиғат аясында бір дастархан жай жіберген кезде бүйтіп достармен отыруға болады. 150 келідей көтереді. Үшінші қатары бар, электрожетекті ол да. Ешкім ешқашан мына орындықтар түсірмеген, мен де түсірмеймін. Қажет емес. Достар, LX570 артқы аспас маңайында қатты шірейді. Ол реагенттің кесірі. Надо да тура солай коррозия ошақтарын байқадым. Будыртады бит, будыртады жамбыл. Музыкалық стилі улаған содан ол. Жолым қисық, бірақта тура бағыттам. Дымда жел жоқ, бірақта ураган бар. Ақшаң тасып бар жатса, LX мықты инвестиция. Күтіміне біраз тиін кететінін қаперден шығармау керек. Бензинге тәбеті жақсы, 617 000 тенге жылдық салығын төлеу еш қиындық тудырмаса, welcome, LX570 саған арналған. Келесі көріскенше, теріс драйвта қандай көлік көргің келеді, пікір жасын.